Сіздер енді мына бизнес колледжден келіп отыр екенсіздер. Негізгі мастер класс өткіземін деп, мастер класстарыңыз өте оқушыларға керемет мотивация болды. Жетінші сынып оқушылары өте қызығушылығы артты деп ойлаймын. Бүгінгі жеміс жидектер деген тақырыптарыңыз өте орынды және дастархан сервис жасау деген өте бір орынды тақырып болды. Өте ұнады сіздердің бүгінгі мастер класстарыңыз. Рахмет көп көп. Тағы бір сұрағым бар еді. Жалпы, қалай ойлайсыз, бұл шебер сыныпты не себепті жетінші сыныптарға өткіздік деп ойлайсыз? Яғни жаңа сіз айтқандай, Швейцарияда бұл әдіс бар екен, сөйтіп ақырындап ақырындап бұны Қазақстанға енгізуге болды. Жалпы, шебер сыныптың аяқталуына байланысты сізге сұрақ қойғым келіп тұр. Сіз бұрын соңды бизнес колледж туралы білетін бе едіңіз? Біз көп естігенбіз, бірақ осы сабақта біз нақтырақ көбірек білдік. Жақсы. Жалпы, шебер сыныптан сіз өзіңізге қандай ақпарат алдыңыз? Жаңағы тақырып біз жаңағы жеміс жидектерді әдемі кесу, этикетке үйрену және осы жеміс жидектерді кесуін, қалай дастарханға әдемі жайып беруін білдік. Жақсы. Және соңғы сұрақ: жалпы, мастер класс, шебер сынып сізге ұнады ма? Иә, өте ұнады. Көп қызық жерлері бар, әдемілігі бар, және де көп білдім осы туралы. Жақсы, рахмет.